Саламатсыңдар, Жылдызай хабарының тұрақты көрермендері. Бүгін біз сендермен нөмірі бірінші Красный Яр орта мектебімен және ондағы өнерлі балалармен жақынырақ танысатын боламыз. Жақында аталған оқу орында рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде үлкен кеш болып өтті. Ендеше мектепте өткен іс-шараға кезек берейік. Нөмірі бірінші Красный Яр орта мектебінде елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарлама шеңберінде ауқымды іс-шара болып өтті. Бұл кешті тамашалауға келген қонақтар алдымен рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша бұған дейін атқарылған жұмыстармен танысты. Сәлеметсің бе, өзің таныстырып өтші? Сәлеметсіз, менің аты жөнім Дәлел Хан Кенжебек, Красный Яр нөмірінші орта мектебінің 11-ші А сынып оқушысымын. Бүгін сіздерде мектепте қандай іс-шара өтіп жатыр? Бүгін біздің мектебімізде рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша кеш өткізіп жатырмыз. Біз мектебімізде осы уақытқа дейін көптеген іс-шаралар өткіздік. Біз білеміз, былтырғы жылдары біздің мектебімізде жаңадан топ құрылған болатын рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша. Ол топ мектебімізде көптеген жұмыстар атқарды, сонымен қатар сап түзерлер және де басқа кіші сыныптарға өздерінің тәжірибе сағаттарын және насихатта өткізген болатын. Негізінен рухани жаңғыру бағдарламасы бізге Қабанбай батырды насихаттау жөнінде тапсырма берілді. Сол батырды, Қабанбай батырды насихаттап және Қабанбай батырды жоғары деңгейге көтеру мақсатында көптеген жұмыстар өткізілді. Және де жақсы деген бағдарламалар және де жұмыстар атқарылдық. Соның бірі Қазақ батыры Қабанбай атты есте жұмыстар өткізілді. Көкше мәдениет үйінде Қабанбай батырының рухына арнап ата-аналарға деген жұмыстар концерт, үлкен концерт өткіздік. Сол концертті кеп тамашалаған ата-аналар болды. Мектебіміздің барлық дерлік оқушылары мен ата-аналары сол концертте болды деп айтсақ болады. Сонымен қатар қалалық мектептердің арасынан тарихым тағдырым атты жарыста біз жүлделі орындарға ие болып келе жатырмыз. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша біздің мектепте көптеген іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Сәлеметсің бе, өзіңді таныстырып өтші? Сәлеметсің бе, менің атым Мағалжагов Мирас, мен 10-шы сынып оқушысымын. Мирас, сенімізге Қабанбай батыр туралы айтып берші? Қабанбай батыр ерлігін насихаттау, жас ұрпақты ұлтжандыққа, елдікке, патриотизмге тәрбиелеу үшін Қабанбай батыр кесенесіне барып қайтты. Қабанбай батыр кесенесі Астанадан 30 шақырым жерде орналасқан. Қабанбай батыр кесенесі әрбір қазаққа, яғни әрбір қазақ жұртына өте белгілі жер болып саналады. Және Қабанбай батыр тұлғасы қауіп-қатер алдындағы қазақ халқын бірлігін топтастырған символы. Еліміздің киелі жерлеріне саяхат, өз тарихымызды біліп, тарихпен мақтанатын жоба. Сондықтан да рухани жаңғырудың мақсаты өз тарихымызды білмей, біз үлкен жетістіктерге жетпейтігімізді көрсету. Мирас, саған көптен көп рахмет, сәттілік тілеймін. Рахмет. Сәлеметсің бе, өзіңді таныстырып өтші? Менің аты жөнім Айтен Алтынай, мен нөмір бірінші Красный Яр орта мектебіненмін, 6-шы А сыныбының оқушысымын. Алтынай, бүгінгі көрме туралы не айтасың? Мен сіздерге Ботай Бурабай мұражайы туралы айтып беремін. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша Бурабай демалыс орталығына 5-11 сыныптар аралығында 40 бала саяхат жасап келді. Саяхат жасау барысында ашық аспан астындағы Ботай Бурабай мұражайына барды. Мұражайда Ботай мәдениетімен танысып, олардың салт-дәстүріміздегі бұйымдарды көздерімен көріп, қолдарымен ұстап тамашалап қайтты. Ботай мәдениеті ежелгі адамдардың алғаш рет жылқыны қолға үйреткендігімен әлемге әйгілі Еуразия жылқы өсірушілердің ғажайып мекені. Өмір сүру уақыты біздің заманымызға дейінгі 5-4 ғасыр аралығы. Сонымен қатар Бурабайдың әсем табиғатында серуендеді. Ұлы Абылайхан алаңын аралап, оқжетпес шыңын тамашалады. Абылайхан алаңының ерекшелігі қайталанбас микроклиматы, күн сәулесінің ұзақтылығы, биологиялық белсендірі ультракүлгін сәулелердің мол түсуі.
Балалар жаңадан ашылған спорт кешенінің алғашқы қонағы болып, су жаңа шаңғымен секретін трамплинді тамашалай алды. Алтынай, саған көптен көп рахмет. Сабағыңды жақсы оқуыңа тілектеспін. Рахмет. Сәлемесің бе, сен аты жөнің кім? Менің аты жөнім Бек Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, рухани жаңғыру туралы айтып берші. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Зеренді ауданы Қазақстан ауылының орта жүздің соңғы ханы Уәли Абылайхан ауылының кесенесіне барып келдік. Және ауыл іргесінде орналасқан ауылға барып, ең үлкен ақсақалға барып сәлем бердік. Және тарихты еске алдық. Уәли ханның жерленгені туралы білдік. Уәли Абылайхан ауылының өзінің тасы болған, ол тас қырдың үстінде болған. Айналасын жұртқызбай алып қалған ел болып, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында елдің азаматтары жиналып, сол тасты сақтап қалған. Және Зеренді ауданы Қазақстан ауылының 2-3 шақырымдай жерден орналасқан мазарды 2008 жылы Уәли ханның 270 жылдық мерейтойына арнайы тұрғызған. Нұрсұлтан, саған көптен көп рахмет, сәттілік тілеймін. Рахмет. Сәлеметсің бе, сен аты жөнің кім? Саламатсыз ба, менің есімім Жамил Ахын Алмас, мен Краснояр нөмір 1 мектебінде 9 сыныпта оқимын. Алмас, сен президент кітапханасы туралы не білесің? Осы президент кітапханасы туралы біз өзіміздің мектебімізбен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өзіміздің оқушылармен және де ұстаздарымызбен Қазақстан Республикасының президентінің кітапханасына барған болатынбыз. Кітапханада біз көптеген президентіміздің қолымен ұстаған заттарын және оған арналған кітаптар қорын көрдік. Және де осы бірінші қабатта біздің ең бірінші көзімізге түскені ол президентімізге арналған үлкен мүсін болды. Кейін бізді тағы да музейіне апарды, ол жерде біз көптеген мағлұматтар алдық, оның үші өте кейін және көптеген көне заттармен де танысы білдік. Ол жерде біз көптеген мағлұматтар алдық. Алмас, сұхбатына көптен көп рахмет, саған көп жеңіс тілеймін. Рахмет. Іс-шара шеңберінде мектеп оқушыларда арнайы дайындалған ұлттық қолөнер көрмесін тамашалады. Ұстаздары ұлттық құндылықтардың маңыздылығын, ұлы даланың тарихын жан-жақты түсіндірді. Мектеп оқушылары Ақмола облысының киелі жерлерін, ескерткіш, мазарлардың кімге және қашан қойылғанын да зерттепті. Ендеше сөз кезегін сол оқушыларға берейік. Сәлеметсің бе, өзіңді таныстырып өтші. Сәлеметсің бе, менің есімім Қайрат қызы Карина болат. Мен осы мектептің оқушысы боламын, 9-шы бай сынып оқушысымын. Рухани жаңғыру бағдарлама аясында Ақмола өңірі батырлардың кесенелерін зерттеген болатын. Солардың бірнешеулеріне тоқтап кетсек. Баубек батыр 1824 жылы Көкшетау өңірінің тумасы. Ол 10 жасында Кенесары ханның ортасына түсіп, кейін оны асыранды баласы болады екен. Уақыт өте келе оны әскери оқу орнына жіберіп, сол оқу орнында тамамдап келеді екен. Жастайынан ол қара күш иесі болғандықтан көзге өте көп түседі екен. 15-16 жасында Қырғызстанның ірі шайқастарына қатысып, ол әйгілі отыншы батырды жеңіп шығады екен. Уақыт өте келе оған Баубек батыр деген ат берілген болатын. Кенесарының ірі шайқастарына қатысқандықтан оның жан тәнімен берілген көмекшісі атанады екен. Соны ресейліктер естіп қалғаннан кейін үкімет оны өз қаласынан қуып жібереді екен. 1884 жылы ол қайтыс болады екен. Сөйтіп оған өз елінде жерленуге тағдыр жазбайды екен. Әйгілі ата бабамызды еске алу салтанатты салтында жастар жиналып оған жаңа кесене ашады екен. Ол нақты түрде 1993 жылы 16 қазанда ашылады екен. Қазіргі Қызылту ауылының атын өзгерткен болатын. Ол ауылдың аты қазір Баубек батыр деп аталып кеткен екен. Енді Олжабай батырға тоқтасақ, Олжабай батыр орта жүздің арғын руынан шыққан атаңқы батыры. Ол 1709 жылы дүниеге келіп, 1783 жылы дүниеден өтеді екен. Оның әйгілі ата бабалары кезінде айдабол би болған екен. Олжабай батырдың есімі орта жүзге ұран болған. Олжабай батырдың жерлеу орны Ақмола облысы Ерейментай ауылының Олжабай ауылында орналасқан екен.
Бұл күні мектепте есімдері елге танылған дарынды тұлғаларға арналған бірнеше арнайы бөлмелер ашылды. Оның бірі мектептің ардагері, тіл жанашыры қазақ сыр халық ағарту ісінің озық қызметкері Ольга Мырзагелдинова арналды. Ең алдымен өзі осы жерді тудыңыздар ғой, осы елді өсіп келе жатсыңдар ғой, осы елдің суын ішіп нан жеп деген сияқты. Сондықтан қазақ тілі өте қажетті. Орыс болсын, қазақ болсын, біз қазақстандықтар ғоймыз ғой бәріміз. Қазақ тілін өте қажет болған, үйрену керек. Неткені жалқауланбайды, үйренім де мен немеремін де үйге ұрысып қоямын. Қазақша сөйлейтеміз, ашақша екенбіз. Бұл күні нөмірі бірінші Краснояр орта мектебінде Қазақстанның халық ақыны соғыс ардагері Көкен Шакеевке арналған бөлме де ашылды. Келбетті Көкшетауда дара тұлға атты оқушылармен кездесуге ақынның қызы да арнайы келген. Оқушылар Көкен Шакеевтің өмір жолын еңбегін айтып берді. Рухани жаңғыру бағдарлама бойынша әкеміздің шығармашылық еңбегіне кабинет ашылды. Біздің отбасымызға бұл өте қуанышты. Және осы мектеп бізге ыстық. Отбасымызда 6 баламыз. Бәріміз осы мектепті бітірдік. Жоғарғы білім әке-шешеміз берді бізге. Жас өспірімдер міндет түрде елден шыққан атақты азаматтарды білу керек. Келешекте осы бағдарлама оқушыларға үлкен үлгі болады. Мектептің ұжымына үлкен рахмет айтамыз. Мұғалімдерге, оқушыларға, бәрімізге де. Оқу орында жазушы ақын драматург Ибрагим Салаховқа арналған бұрыш дайындастырылыпты. Сәлеметсіз бе, өзіңіздің сіздерді білдіңізші? Сәлем айтысқа, мен номер 1 Краснояр орта мектебінің тарих пәні мұғалімі Жәмінім Жалғас Балташұлы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламасының аясында біздің мектепте ұлы дала батырлары арнайы стенд құрылған болатын. Бұл стендте біздің мектебіміздің жобасы Қабанбай батыр алынған болатын және Қабанбай батыр сияқты атақты Бөгенбай батыр, Наурызбай батыр және өлкеміздің Өтеген Жәнібек және Озабай Төлебайұлы сияқты батырларымыз жаңағы стендте көрсетілген. Негізгі біздің мектептің мақсаты осы ұлы дала батырларын оқушыларға насихаттау болып келеді. Сізге көптен көп рахмет, еңбектеріңізге сәттілік тілейміз. Мен Жамилахан Ильяс, Краснояр бірінші орта мектебінің 8-ші Б сынып оқушысымын. Осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мен өзіме көптеген мағлұматтар, ақпараттар алдым. Жанатай батыр туралы айтатын болсақ, 18-ші ғасырда өмір сүрген арғын тайпасынан шыққан, қанжығал руынан шыққан атақты батырдың бірі. Мекені осы Көкшетау қаласы Айыртау ауданында дүниеге келген. Мен мақтанатын жайым, яғни ол кісі менің жерлесім болып еді. Мен осы кісі арқылы мен өзім кең ұстап, өзім мақтан аламын. Осы кісі арқылы өзімді мақтан тұтамын. Және тағы айтатын болсақ, міне Олжабай Төлебайұлы осы Көкшетау өңірінде дүниеге келген. Көкшетау қаласы Ерементау ауданындағы Сілетті өзенінің бойында дүниеге келген. Және ол кісі де біздің жерлесіміз болып табылады. Орта жүздің арғын тайпасынан болады, Сүйіндік руынан шыққан атақты батырдың бірі. Мен Базарбек Ермұхан Аянұлы, Краснояр нөмір 1-ші орта мектебінің 8-ші Б сынып оқушысымын. Және де бұл жердегі стендтер туралы айтатын болсақ, стендтердің барлығы президентіміздің рухани жаңғыру бағдарламасының аясында болып жатыр. Және де бұл жердегі кітаптардың оқушылар өздеріне керекті деректер, мағлұматтарды ала алады. Және де бұл жерде егер кітаптарға тоқталатын болсақ, мысалы Қаракерей Қабанбайды біз өзіміз мектебіміз жоба ретінде алған болатынбыз. Және де бұл жерде Қаракерей Қабанбайдан басқа және де хандар мен батырлар туралы мәлімет алуға болады. Рухани жаңғыру бағдарлама шеңберінде өткен іс-шара барысында жоғары сынып оқушылары қазақтың батырлары туралы сахналық көрініс қойды. Құрлы
талантты оқушыларда көп екен. Ендеше жақында республикалық байқауға барып, топ жарып келген өнерпазбен жақынырақ танысайық. Алмас, менің білуімше, сен жақында бір байқауға барып келіпсің. Ол қандай байқау? Бізге айтып берші. Бұл Астана қаласында өткен өнерпаз байқауы, яғни бұл жерде жан жақтан көптеген облыстардан көптеген өнерлі сондай оқушылар келді. Жалпы саны 500-ге жуық оқушылар қатысты, және соның ішінен вокал номинациясы бойынша ән байқауына қатыстым. Байқауға қатысып мен бас жүлдені иелендім. Алмас, сен онда қандай ән орындадың? Мен бұл байқауда Төреғали Төрәлінің орындауындағы Жүрегің қазақ әнін орындадым. Көрермендер бұл әнді қалай қабылдады? Жақсы қабылдады, барлығы қолдап, қолпаштап, қошемет көрсетті. Ендеше сен бізге сол әнді орындап берші. Красный Яр орта мектебінің оқушылары өте талантты екен. Тарихты да біледі, оқуды алды. Сендерге бүгінгі хабарымыз ұнады деген сеніммен, сендермен қоштасамыз. Аман, сау болыңдар!